Миымды ашытпашы. Кіммен сөйлесіп жатырсың? Қызым қыш. Е, нафиг сөйлеспей ақ қойсаң, үйленбейсің по-любому. Сенің ишак досың. Е, не болды? Братан, нормально. Е, че там, не болды? А? Че там, шығасың ба? Паразит? Шығамын ба? Че там, жынсың ба, дәу ғана? Ей, жоқ, төбелеседі бұл. Братан, нормально, братан. Киіміңді шеш, төбелеседі. Кел, кел. Жақсы балам, кешікпей келе. Иә, иә, барам. Папаң ба? Иә. Бұты қисық па немене ойлайды? Малсың ба? Ойбай. Папана сен бұтың. Ей, Айжанды жақсы көресің ба? Иә. Айжан келатқан. Привет, Айжан, қалайсың? О, қалайсыңдар? Сен біздің Қалжан жақсы көреді ғой. Мә, қумандыршы жігіттер. Ей, еркекші күні жататын кезде ерніңді жақындатып, сүйіп ұйықтайды ғой. Ей, менің жетім бар емес пе? Ей, жігітің стена емес деді ғой, сен кәдімгі жақсы көреді екенсің ғой. Жүрші, Мә, арманда қумандыршы, жатады. Пожалуйста. Ей, жақсы көресің, жақсы көремін деп айтпайсың ба? Сен асылай атып көргенсің ба? Жоқ. Атып көрсең бе? Е, жоқ, е, жынды Ей, ма? атып көр, атып көрсең. Ей, Атып көрші, ана жаққа бар, атып көрші. Бля. О, ассалаумағалейкум, братан. Қалайсың, братан? Е, дауың. Че там, братан, тыныштық па барлығы? Тиын бар ма? Түсінбедім, братан. Тиын бар ма? Мә, братан, наличка жоқ, телефонмен перевод қана жасай аламын. Телефон бар ғой, шүкір районда. Жаз 8. Мә, братан, перевод істемей қалыпты ше. QR-мен жібере алады екенмін только. О, от души, брат. Жақсы, сау болыңыз. Былай-былай өтіп тұрыңыз. О! Райондағы братандар. А, братан, мына қақтан ағасын. Е, мынандай спортивка бар ғой, единственный ғой, олимпиадаға біздің Қазақстанның главный тренер киіп барған ғой мынаны. Хош? Бір-ақ штук мынау. Бар жоқ, братан. Материал дейтін. Удобно ғой, короче. Братан, қорқынышты ғой. Е? Кәдімгі дух беріп тұрады. Ей, брат. Егер де мен жетпесем, тас жетеді қазір. Кімге факке көрсетіп баратсың? Саған емес, братан. Кімге көрсет? Итке? Кәне ит, ит, ит көріп тұрсың ба ана жерден? Ей, болды, тұрасың ба? Бара берші, бара берші, бара берші. Бара берші, жүре берші. Брюс Лиді білесің ғой? Соның тактикасын үйреніп алған. Қойшы. Ауырды ма? Жоқ. Ауырды ма? Жоқ. Ауырды. Ауырды ма? Иә. Осы ғой, осыны үйреніп алған. Қалай жағдай? Жақсы. Е, жүрші машинаның артына. Жүрші, жүрші, кеш. Кеш, кеш мына жерге. Е, жат, жатшы, жатшы. Мына жер ыңғайсыз болып тұр. Кел, жатшы. Айгүлдің інісі емессің бе? Иә, иә. Е, қайным, молодец е, қайным, е. Е, Айгүлмен сөйлесіп жүрсің ба не? Сөйлесем де, әйелім ғой менің жынысым, 3 баламыз бар ғой. Ей, жезі ғой, ойнап жатырмын ба? Бәсе. Ойнап жатырмын ба? Қайным ойнамашы енді.